Құрметті қазақстандықтар, құрметті маңғыстаулықтар. Сіздерді амал мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Ауылға да сүгір ай келді деп, ортасын талаяу сайлаған, ақсам аурын сарғыманы дейген дастарханау жайнаған. 18 адаммен көрсін ме? Сен ешпемен көрсін? 25 мен көрсін. 25 па не? Вазыр. Нешеу сенкі? Біреу. Біреу? Күрестім бір адаммен де. Бір адам қойып шаршап жүрсің ба? Жоқ, күресеміз бе, көрсеміз бе? Көріс қой, көріс. Айтпайсың ба, проектқа да түсадың ғой. Кешірім сұрайын ба? Алай, нойбай жағып жүрді. Давай кеттік ойнайтын. Туресиге дейін шешу керек па? Полный. Хотя майк алып. Жоғар бейспетіне. Риск, жасайтын риск көп. Ақ сәулем, менде сенің жақсы әнің болайын. Ақ сәулем, Менде сенің жақсы әнің болайын. Аға, либо мұңды өлең айт, или вообще мына өлеңді айтпай ақ қойсы аға. Не болды жігіттер? Голый қалып қоятындай не бүлдірдіңдер сонша? Қой аға, сіз сұрамаңыз, біз айтпай ақ қойық. Аға, өшін бұлай болады ғой. Мына үшеуміз Нұртай бар, Бауыржан бар, бәріміз үшеуміз дейтін бір ауылда тұрамыз. Ауылдан қалаға келдік, кәдімгідей көтеулеге ақша табайық, ойбай деп. Мынау айтты Нұртай дейтін кәдімгідей, ойбай мен карта ойнаймын. Лаука да қатынай жокер деп қояды. Сөйтіп бір карта ойнауға бардық аға. Сөйтіп бір азартник балаға келдік анау дейтін. Ойбай ойнамаймын деп қояды. Нұртай ой давай ойнайық, давай шешініп кетеміз деп қояды да. Сөйтіп ойнап отырық. Сөйтіп ұтылып қаламыз аға. Сөйтіп гол ойып отырмыз. Айтпаймыз деп отырқ қой біз. Әлбек, малсың ба да, андай ішкі кухня дейтін болады ғой. Айтатын зат болады, айтпайтын зат болады адамдарға. О, жігіттер не істеп жүрсіңдер ә? Ауылдан келген балдар екенді көрініп тұр. Бәрімізден ауылдан өскен балдарымыз. Мынандай неге келесіңдер де картқа кіресіңдер. Вообще мынандай азартный ойынға жоламаңдар жігіттер. Сіздерге ана жерде дәм болсын карттан ұтылатын адам жоқ сіздерге. Міне ал не болды ал? Үстіңдегі киімдеріңізге дейін жоқ. Бәрін беріпсіңдер. Давай жігіттер, бірдемеге барасыңдар ма? Дұрыстап, ойланып, жан-жаққа қарап, до конца бару керек сол нәрсеге. Ойын емес, бір басқа нәрсені нетіңдер. Бір жаңағыдай адамдар жасайды ғой, бір қосылады, бір басқа нәрсе ойлайды. Бір бизнес сияқты, бір жаңа семья сұрау керек, нету керек деген сияқты. Жігіттер, ал мен сіздерге сол айтатын артым. Ал жігіттер 1000 теңге болады, келдік ал. Қой ойнап айта мәзіл ғой. Өздерің бүйтіп біләтсіңдер, тіпті 1000 теңгені салатын жаңғалталарыңда жоқ қой. Киімдерің мынау келетірстарың. Ал давай, аман болыңдар, екінші жоламаңдар. Манадан мен сіздерге ақыл айтып білетірім, ал жігіттер. Давай. Сен мені алда дейін. Ачыма кешірші. Ана мачалқыны қайдан тапқансың, оңбаған. Жіттер кешіріңдерші. Оңбаған бар ғой, оңбаған. Қайдан ердік мынаған біз? Мен қалай ердім, мен қалай алданып қалдым оған дейін. Үйдегі мамалардың ойбай қалаға барғанда тамаққа жұмсайсың деген ақшаса дейін салып жүрдім ғой. Ештеңе айтып керек емес бар ғой анаған. Тыңдап та жатқан жоқ біз. Нәғымен кіреді, нәғымен шығып кетеді. Ұйықтау болғанда жат. Қайырлы таң, ботақандарым, қошақандарым менің. Тұра қойыңдар, тамақтарымды ішіп алыңдар. Юржандар, Бауыржан, Әлбек тұра қойыңдарым ішіп алыңдар тамақтарымды. Не ұрғанда жүрсің сен? Кухняға барып та ішеміз ғой тамақты. Сендер не шетел көрмейінсіңдер ма не? Шетелде осылай төсектің басына тамақ атып біледі. Сөйтіп, спасибо, милый деп бетінен сөйтіп, беті қолын жумайды. Біз қазақ, сол білесің ба? Беті қолымызды дұрыстап жуамыз.
Сосын барып кухнядан ішеміз. Астың адал болуы сол бет қолымыздың таза болуынан болады, білесің бе? Давайте жеттер. Ренжімеңдер, ұмытпай кешегін давай. Сосын мынандай қылып бізге жағынып, тамақ әкеліп, сөйтіп істемей ақ қой. По-любому кешірмейміз сені. Бір кешіреміз. Кешегі ұтылып қалған 100 000 теңгені ортаға қойып таста. Сосын ғана кешіреміз сені. Вот міне, тамақтарын ішіп алыңдар жақсылап, мен жұмысқа кеттім. Сендердің 100 000-дарыңды қайтарып беру үшін мен жұмысқа кіріп жатырмын. Сосын ана мусорды төктім, обедке палау істеп қойдым ана жерге. Тұрғындарды палауын жеп, нанның астын сөндіріңдер, үйге қараңдар, түсіндіңдер ме? Мен жұмысқа кеттім. В общем, кешке кездесеміз. Алып кет мына тамағыңды. Сояқтан ішеміз өзіміз. Болмайды, мен де жұмысқа кеттім. Екеуіңді жұмысқа алып кеттіңдер ма не? Нормально да біреуден 2 адам деген. Ұйықтай беремін. Сырттан жауап кете салыңдаршы. Все, болды бауырым. Қалай болды мынау? Қисық қой. Ой, жоқ, братан, мынау четко тұр. Қума. Ана Брек Питт дейтін актер танисың ба? Сол дейтін, дәл осындай прическамен жүреді. Дерес тұр саған. Қума мынау лестница болып кеткен ғой сен. Шаштарасың ба, слышишсың ба? Шаштарасың ғой, братан, мен 9 жыл шаш кидім ғой сен. Кроссовка үйсің ба? Шаш киғанға ұқсамайсың, саған алдырғаны лучше. Кроссовка үйсің ба сен, бауырым? Мынау дейтін, туфлимен жүрсең, еще костюмчалар кисең, четко тұрады мынау. Қума, братан, шаш қиясың ба? Саған қияйын онда. Сөйтіп кеттің ба не, братан? Сөйтіп кеттім. Мә, онда шаштарыңды алып кет, мынау бағадан бері қиған еңбегің қайда не? Алып кет мына шаштарыңды. Болғасын жаратылған пенде, жүргесін қонақ болып жерде, әрине өмір сүруге де. Болғасын спортың? Қала шекетін. 292. Алло, саламатсыз, жұмыс бойынша хабарласып тұр едім ғой. Не істеуім керек сонда? Мен кірем, артынан 4 адам тіркеймін, олар 3 адам. Пирамида ма? Пошолыңыз аға. Жақсы. Пирамида екен. Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Біздің осы кісіге массаж жасап берейік. Ой, массаж ба? Өлтірем ғой, ауылда күнде папаң аяғын уқалаймын ғой мен. Жоқ, мына маймен жасау керек. Маймен массаж ба? Біз ауылда май таба алмай жүрміз. Не істейміз? Арқасына жатып бауырсақ пісіремін арқасына. Сіз бодиді білесіз ба? 93-те боди ма? Бадауыздай дейтін? Жоқ, боди массаж, оны қолмен емес, денемен жасайды. Қош, қалай екі қолың жоқ, бүйтіп, арқасына бүйтіп. Қалай жүрсіз? Ыңғайсыз ғой, бір түрлі ғой. Сіз осы жасаған қызметіңізге 100 000 теңге беріледі. Қош? Так, көшекке звондадым, адам лақ болған. Ой, алдарасы болған, ақша болған. Машина айдау керек дейді, оған права жоқ. Пирамида кірмеймін. Басқыты көтті ғой. Үйге бағасыншы. Мана бір клиент келеді ғой, шаш аласың ба дейді. Аламыз ғой килограмм 3 000 дегенсі ғой. Клиент та жоқ, бір шаш қиятын. Бүгіндіке дым ақша тапқан жоқ. Сен жаман қияды кесін, шашты? Шаш аласың ба? Алам, не болды ал? Точно аласың ба? Өзім қорқып өлейін деп отырсам, аласың ба деп шошыта бермеш. Алмасам басың кетеді. Сен де алатын шаш та жоқ қой. Тек ырымдап келіп тұрған сияқтысың ғой. Қалай қылып алу керек ал? Үстін 2-мен жанын қайшымен қысқартасың. Сенің бар ғой, шашыңды емес, тіліңді қысқарту керек сияқты ғой, что-то. Қалай қылып алу керек, бауырым? Бүйтсек бола ма? 10 000 берсін, тек арқасын басып кетейін мен. Жоқ, толықтай қызметіңізді атқарып, содан кейін ғана сізге 100 000 теңге беріледі. Қолма-қол да? Иә. Қалай болады екен 100 000? Мағаш? Көзіңе болды, қып-қыз болып кетті ғой. 9-шы класста класстасым ұрып еді ғой. Сол енді қызарып отыр, прикинь. Баласат алдым түсінген, сол жаным ашып келді, сұрап отыр ғой, не болып көзіңе де? Жұмысқа кірдім, шаштаразға. Бір тоқырас біреу келді, шашымды алып бер, анау басына дым шаш жоқ. Сөйтіп, шашым бүлдіріп алып, көзіме киіп жіберді ал. Сен не істедің енді?
Келіп тұрыңыз курткасын киіп жүр, не істейін басқа? Мына жұмысшы келді. Таңертең кетеді. Айтам, 45-тан сақты жұмыс. Ауып тұрып. Не oldu, ауырыпсың ба не? Отыра алмай қалыпты мынау. Малсыңдар ма, мал? Не? Инені пайдаланыңдар ма, шетке қойыңызшы, адам астына қоймай. Не oldu, қайдан ауырып тұр? Температурам шығып тұрған сияқты. Қайдағы ауру? Таңертең сап солып кетті. Кәдімгідей. Жасадың ба жұмыс өзі? Бірден әкелдің бе бізге? Ақша ма керек сендерге? Иә. Шүкір ақша жетеді, талпа, пішен. Қаншаң бар ал? 10 мың теңгем бар. 10 мың теңге? Иә. 10 мың теңге екеуміз де табамыз ғой, кәдімгі жартылды ғой. 100 мың теңгесі бар адам болса, пішен, ақша бар деп. Менде 100 мың табатын вариант болды, досым. Иә, неге әкелмедің? Алдында 2 вариант болды. Я 100 мың алып келем үйге, я 10 мың алып келем. 100 мыңды алып келіп, үйге стол жайып сендерге квартираны төлеп қарыздардан құтылуға болатын еді. Но мен ауылдың баласы болғандықтан нәжеммен намысым жіберген жоқ, түсіндің бе? Сосын 10 мың теңгеге жұмыс жасап келдім. Адам басын кетірмеңдерші. Десе. Қой. 10 мың теңге бар, продукт ал, анау асақанға не алшы? Сақиып жүрші. Жаңа 100 мың теңге не жұмыс ол сондай абырой анау деп жыртылатындай? Қойшы, адам сұрамашы, сен сұрау мен айтпай. Айтшы, не жұмыс ертең барып көрейік мүмкін, а? Бармай қой, сен алмайсың. Тек қызыл свет жанып тұрады, верте. Болмайтын жұмыс істейсің ғой, да? Қолын пайдаланбайсың дейді. Бар, кетші шай қойшы, мен ұйықтайын. Оят жүреміз ғой, шай дайым оғыз. Риск, жасайтын риск көп.